Биыл Семей ядролық полигонның жабылғанына 30 жыл. Осыған орай ардагерлер ядролық сынақтан зардап шеккендер құрметіне қойылған ескерткіш маңына жиналды. Жиынға түрлі ұйымдардың мүшелері қатысып гүл қойды. Шараның өту барысын түсірілім тобы көріп келді. Ескерткіш маңына жиналғандардың дені бір кездері отан алдындағы борышын бірге өтеген азаматтар. Бұл олар үшін жай ғана ескерткіш емес, тағдырлас адамдармен жолығып, әңгімелесетін орын. Семейдегі ядролық сынамадан зардап шеккен 13.000 ақтөбеліктің 1200-і ғана ортамызда. Сондықтан болар ардагерлер бір-бірімен кезігіп қалса, осы жерге келіп өмірден өткендерді еске алады. Осы полигонның қасиетін әлде халық өзінің көкірегінен сезініп жатыр. Ол полигон 40 жылдың ішінде қаншама зұлмат болды қазақ халқына. Оның ішінде қаншама адамдар зардап шегіп, қаншама адамның сөздердегі генетикалық бұзылуының сондай бір қасиеттің бірі болып, тарихтағы үлкен алапат жағдайдың бірі болды. Бүгінгі күні міне сол жабылған күніне орай өзіміздің мынау зардап шеккен однелік болып кеткен бауырларымыздың жалпы солардың қалған жетім жесірлерінің ұрпақтарының сол жаңағы көңілімізді білдірейін деп жиналған күніміз. Шараға ардагерлерден бөлек ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктердің мүшелері қатысты. Навозложение цветов. Бүгінгі шараны маңызы зор. Семей ядролық полигонының сынақ алаңында болған ақтөбеліктер және олардың ұрпақтары үшін бұл қастерлі ескерткіш. Ұйымдастырушыларға алғыс айтам. Гүл қою рәсімі марапаттау кешіне ұласты. Ардагерлер достық үйіне барып, жиынды үстел басында жалғастырды. Кеудеге медаль тағып, алғыс хат иесі атанды. Мұндай жиындар тек ардагерлер емес, жастар үшін де маңызды. Ядролық полигонда болған жандармен жолығу тарихты танытып, бейбіт күннің қадірін түсіндіреді. Нұрбол Жауынбаев, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.